Достар, бүгін біз сіздермен адамның жолын ашатын ең керемет медитация әке-шешемізді кешіру, әке-шешемізді шын жүректен қабылдау және әке-шешемізден кешірім сұрау медитациясын жасаймыз. Иә, бұл медитация көпшілігімізге қолайсыз естілуі мүмкін. Медитацияны бастамас бұрын қысқаша түсініктеме. Медитация барысында көңіліңіз босаса, жылап алсаңыз да болады. Бұл өмірде барлық адам бай, бақытты, атақты болып өмір сүргісі келеді. Ал Құранда не делінген? Біз адам баласына, ата-анасына жақсылықты ықыласпен жасауды өсиет етіп тапсырдық. Ахқаб сүресі 15 аят. Ата-ана бұл бақыттың бастауы. Ата-ана бұл байлықтың бастауы. Ата-ана бұл жүректің тыныштығы. Ата-ана Алланың разылығы. Демек, Алланың разылығы бұл ата-ананың баласына разы болуы. Біз балалық шағымызды әке-шешемізбен бірге өткіздік. Олардың көрген қиыншылықтарына, ұрыс-керістеріне, жақсы жаман күндеріне куә болып өстік. Олардың бізге адам бол деп ұрысқанына ренжідік. Тұрмыстағы жетіспеушілікті түсінбедік. Қалағанымда бермедің деп ренжідік. Бірақ олар бізге жаман болсын деп ұрысқан жоқ. Олар бізге ауыр тиетінін білмеді. Себебі олардың өздері де ата-аналарынан осындай қатаң тәрбие алып өскен. Сол үшін осындай тәрбие дұрыс деп түсініп келді. Бірақ оған қоса бізге деген махаббатын да беріп келді. Ал енді біз есейдік, өстік. Әке-шешемізді жақсы көреміз. Төбемізге көтеріп, алақанымызды аялаймыз. Олар біз үшін қиын еңбек етті деп, жүрегіміз елжірейді. Иә, бұл дұрыс. Бірақ ішкі сәбише, бала кездегі кішкентай мен, яғни сіз сол ренжулі қалпында қалып қойғаныңызды білесіз бе? Бәрін де есіңізге түсіріңіз. Түп санаңызға үңіліп қараңызшы. Тіпті әке-шешеңіз бұл өмірден өткен болса да, сол баяғы бүлдірдің ғой деп басыңыздан түрткенде, бойыңыз дірілдеп, көзіңізге жас алдыңыз ба? Болды, ол блок. Түсініңіздерші, бірақ өкпе реніштер сіздің түп санаңызда сақтаулы қалады. Ол арқаңыздағы ауыр жүк аяғыңызға тұсау, денсаулығыңызға зиян. Сол үшін кімге ренжіген болсаңыз, ең алдымен ата-анаңызды кешіріңіз. Себебі ата-анасына ренжулі бала айналасына да ренжи береді. Енді бізбен бірге түп санадағы бала күннен келе жатырған тосқауылдарды медитация арқылы жойып, жаңа өмірге қадам басыңыз. Өзіңізге ыңғайлы болып отырыңыз, немесе төсегіңізге шалқаңызға жатыңыз. Құлағыңызға құлақ қабын киіп, бойыңызды еркін тастаңыз. Мұрын арқылы терең дем алып, аузыңыздан жайлап шығарыңыз. Тағы да мұрын арқылы ауаны тартып, аузыңыздан жайлап шығарыңыз. Өз денеңізді тыңдаңыз. Аяқ қолдарыңызды
босатыңыз. Еркін дем алып, еркін дем шығарыңыз. Көз алдыңызға жап-жасыл керемет табиғатты елестетіңіз. Айналаңыз шегі жоқ әсем гүлдер мен жасыл шөп. Үстіңізде әдемі, денеңізге жағымды жібек көйлек, аяғыңызда өзіңізге ыңғайлы аяқ киіміңіз бар. Айнала тып-тыныш. Тек қана құстардың әсем үні мен ағып тұрған судың сылдыры ғана естіледі. Алдыңыздан соққан қоңыр жел бетіңізді сипап өтті. Сіз жап-жасыл шөптің үстімен келе жатырсыз. Алдыңызда шегі жоқ ұзақ жол жатыр. Ол жол сіздің өмір жолыңыз. Сіз сол жолмен келе жатырсыз. Кенет көз ұшында көзге көрінер көрінбес бір бейне пайда бола бастады. Ұзақтағы бейне сізге жақындап келе жатыр. Сіз жақындаған сайын ол да жақындай түсуде. Оның адам бейнесі екенін көрдіңіз. Ол әлі де алыста, бірақ ол адамның сізге өте жақын адам екенін жүректен сездіңіз. Жүрегіңіз шымырлап қойды. Себебі ол алыста болса да, ол бейнеден сізге қандай да бір жылулық келіп тұрған сияқты. Сіз жайлап жақын келдіңіз. Ол бейне әйел адамның бейнесі болатын. Ол адамды таныдыңыз. Сізбен кездесуге келе жатырған адам, ол сіздің анаңыз. Ол өте әдемі, жап-жас. Сіз бала кезде көрген анаңыздың жас кезі. Анаңыз өте әдемі, өте мейірімді. Көзінен нұр төгіліп тұр. Анаңызды көргеніңізге қуанып, оны қарсы алуға асықтыңыз. Анаңызды қарсы алдыңыз. Анаңыздың мейірімге, махаббатқа толы көздеріне қарап, үлкен сүйіспеншілікпен: «Анашым, мен сізді кешірдім» деп айтыңыз. Мен сізге деген балалық реніштерімді кешірдім. Анашым, мен сізді түсінбегенімді кешірдім. Сіздің қатал болғаныңызды, мені адам болсын деп маған ұрысқаныңызды кешірдім. Анашым, маматайым, маған көңіл бөлмегеніңізді кешірдім. Маған керек кезінде жанымнан табылмағаныңызды кешірдім. Анашым, менің бар болмысыммен қабылдамағаныңызды кешірдім. Мені өзің қалаған адам етемін деп қатал тәрбиелегеніңіз үшін кешірдім. Анашым, жаным анам, маған бола жүйкеңізді жұқартқаныңыз үшін сізді кешірдім. Осының бәрін менің үшін, менің болашағым үшін жасағаныңызды енді түсіндім. Бірақ сол кезде мен сізге ренжідім. Оның сізге де, өзіме де ауыр тиетінін білмеппін. Сол бала кездегі сізге
ренжіген реніштерімнің бәрін кешірдім. Сіздің менен басқа да шаруаларыңыз бар екенін енді түсіндім. Жаным анашым, сізге деген барлық реніштерімді, балалық қателіктерімді, бала кезімдегі барлық капризтерімді, сізге қарсы сөйлеген сөздерімді қайтып алдым. Оларды позитивке айналдырып, махаббатқа айналдырып, бойымдағы өкпе реніштерді жуып тастадым. Жүрегімді иманға, қуанышқа, махаббатқа толтырып, айналама, ата-анама, жақындарыма махаббатымды бөліп беремін. Анаңыздың нұр төгілген көзіне қараңыз. Жаным анашым, сізге деген махаббатым шексіз. Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Алладан кейінгі асылым. Анашым, асыл анам, мен сізге разымын. Сіздің берген ақ сүтіңізге разымын. Мен сізді сағындым. Ақ басқан әр тал шашыңызды сағындым. Ажарыңыздағы әр әжімді, ыстық алақаныңызды сағындым. Анаңыздың көзіндегі махаббатты, сүйіспеншілікті, қуанышты көріңіз. Оның көзінен шашыраған нұрды сезініңіз. Бала кездегі қателігіңізден, өкпе реніштерден анаңызды босатыңыз. Анаңыз қандай күйде болса да, сол қалпында қабылдаңыз. Оны құшағыңызға құшақтап, иығына басыңызды қойып, анаңыздың иісін сезініңіз. Анашым, мен сізді кешірдім. Мен сізге разымын. Мен үшін түн ұйқыңды 4 бөліп, мұздай бесік таянып, маған берген ақ сүтіңе разымын. Жаным анам, мен сізді бар болмысыңызбен қабылдадым. Мен сізге разымын. Анашым, жаным анашым, сіз де мені кешіріңіз. Сізге ауыр сөз айтқан кездерім болды. Көңіліңізге қаяу түсірген кездерім болды. Сіздің сөзіңізге құлақ аспай, көңіл бөлмеген кездерім болды. Осы қателіктерім үшін сізден басымды иіп тұрып кешірім сұраймын, анашым. Сіз де мені кешіріңіз. Сіз де маған разы болыңыз, анашым. Деп айтыңыз. Терең дем алып, бойыңызды тағы да босатыңыз. Сізге тағы да жол жүру керек. Сізді алда өмір атты ұзақ жол күтіп тұр. Сіз өз жолыңызбен алға қарай жүріп келесіз. Жолдың екі шеті әсем гүлдер, жасыл шөп. Сіз асықпайсыз, жай ғана өзіңізге сенімді болып жүріп келесіз. Кенет алдыңыздан тағы да көзге көрінер көрінбес бейне көріне бастады. Ол бейне жайлап сізге жақындай түсуде. Сіз оның адам бейнесі екенін көрдіңіз. Ол әлі де алыста, бірақ сіз ол бейненің сіз үшін өте жақын адам, өте ыстық адам екенін жүректен сезініп келе жатырсыз. Сіздер жайлап жақын келдіңіздер. Ол адамның ер адам екенін көрдіңіз. Ол адамды таныдыңыз. Ол сіздің әкеңіз. Ол өте жас, қайратты, кең жаурынды, сіз бала кезде көрген әкеңіздің жас кезі. Сіз жақындап бардыңыз. Оның қауқарлы күшін, мықты энергиясын сезініңіз. Оның сізді көргеніне өте қуанышты екенін сезініңіз. Әкеңіздің көзінен
сізге деген махаббатты көріп, жүзіндегі қуанышты сезініңіз. Әкеңіз бұл өмірден өтіп кеткен болса да, әкеңіз бар болса да, немесе басқа отбасын құрып кеткен болса да, ол сіздің әкеңіз. Бала кезде әкеңізбен ұзақ уақыт өткізбеген болсаңыз, міне енді әкеңіз алдыңызда тұр. Дәл қазір әкеңізге мұқият қарап алыңыз. Оның көзіндегі сізге деген махаббат, сізді сағынғанның белгісі, сізді жақсы көргеннің белгісі. Жай ғана ойыңызбен: әкешім, әкетайым, мен сізді жақсы көремін. Мен сізді кешірдім. Мен сізді қабылдадым. Жаным әкешім, мен сіздің қаталдығыңызды кешірдім. Айқайлап, ұрысқаныңызды кешірдім. Сізге деген бала кездегі реніштерімнің бәрін кешірдім. Әкетайым, жаным әкешім, маған көңіл бөлмегеніңізді кешірдім. Менің өзіме ұнаған ісімді жасатпағаныңызды кешірдім. Мен емес, жұмысыңызды бірінші орынға қойғаныңызды кешірдім. Әкешім, жаным әкетайым, мен сізді кешірдім. Менің өз өмір жолым, өз армандарым бар екенін түсінбегеніңізді кешірдім. Әкетайым, сіз ашуланғанда анама дауыс көтергеніңізді кешірдім. Әкешім, мен сізді жақсы көремін. Мен сізді сағындым, әкетайым. Мен сізді кешірдім. Сіз де мені кешіріңіз. Мен сізге деген балалық реніштерімді өзіме қайтып алдым. Сізге айтқан ауыр сөздерімді, қырсық әрекеттерімді қайтып алып, оларды жақсы ойға, жақсы энергияға, махаббатқа айналдырып, ол махаббатты айналама, әке-шешеме, барлық адамдарға бөліп беремін. Әкеңізді құшақ жая құшақтаңыз. Иығына басыңызды қойып, әкеңіздің сізге деген махаббатын сезініңіз. Қызым, немесе ұлым, мен сені кешірдім деген жанарындағы сүйіспеншілікті сезініңіз. Әкеңіздің көзіне тағы да қараңыз. Мен сізді кешірдім, әкешім. Сіз де мені кешіріңіз, деп айтыңыз. Әкешім, мен сізге разымын. Өзіңіздей әкеден туғаныма разымын. Әкешім, сіз де маған разы болыңыз. Мен дәл қазірден бастап өзімді өте бақытты сезініп тұрмын. Себебі сіздей әкемнің болғанына Аллаға сансыз шүкір. Сіздей мейірімді, қамқоршы, арқа сүйер асқар тау әкемнің болғанына Аллаға сансыз шүкір. Я Раббым, миллиондардың арасынан мені таңдап, маған өмір сыйлағаныңа, әке мен шешенің мейіріміне бөлегеніңе, өзіңе мың алғыс. Әкеңіздің мейірімді жүзіне, нұр төгілген көзіне қараңыз. Сіз бойыңыздағы өкпе реніштен құтылдыңыз. Тағы да терең демалып, өз өмір жолыңызбен алға қарай жүріп кете беріңіз. Арқаңыздан ауыр жүк түскендей өзіңізді жеңіл сезініңіз. Керемет таза ауа, айнала әсем гүлдер мен жап-жасыл шөл. Қоңыр салқын жел
бетіңізді сипап өткендей. Айналаға қараңыз, жап-жарық. Өзіңізді жеңіл сезініңіз. Себебі сіз бойыңыздағы балалық шақтан бері келе жатырған өкпе реніштерден құтылдыңыз. Жүрегіңіз тыныш, дем алысыңыз жеңілдеді. Өзіңізді қанатын еркін жайып, көкке самғаған құстай сезініңіз. Ойша құшағыңызды айқара ашып, терең-терең дем алыңыз. Сіз енді жаңа өмірге қадам бастыңыз. Сіз енді бақытты, берекелі өмір сүруге әбден лайықтысыз. Бойыңызды тік ұстап, еңсеңізді көтеріп, өзіңіздің өмір атты жолыңызбен алға қойған мақсатыңызға қарай қадам басып, қорықпай, көтеріңкі көңілмен кете беріңіз. Терең дем алып, дем шығарып, жайлап көзіңізді ашыңыз.